Павлодар облысындағы Үштерек ауылы әлеуметтік нысандардан жұрдай. 1500 тұрғыны болғанына қарамастан елді мекенде бала бақша жоқ. Ал өңірдегі көп балалы аналардың дені осы ауылдан. Қараша халық мәдениет үйі мен спорт кешенін салып берді сұрайды. 30 жылдан аса уақытта қаншама әкім ауысқанымен үштеректіктердің 3-4 проблемасы әлі шешімін таппай келеді. Ауыл халқының мұңын аймақтағы тілшіміз Есенбек Санатұлы тыңдап қайтты. Павлодар облысындағы Үштерек ауылы Ақсу қаласына қарайды. Халқының саны 1500-ға жуық. Соған қарамастан елді мекенде балабақша жоқ. Шағын орталық бар, алайда ол 15 балаға ғана арналған. Сол себепті халық бөбектерін 7 шақырым жердегі Ақсу қаласына апаруға мәжбүр. Ауылымызда өте көп балалы аналар өте көп. Балаларға орын жоқ. Осы ауылымыздан Ақсуға күнделікті апарамыз, әкелеміз. Ол бірінші мәселе, садик мүлдем жоқ. Екінші мәселе бізде ол фок. Әрине, біздің балаларымыз өсіп келатыр, барлығы бір секцияға қатысқысы келеді. Спорт кешенін айтпағанда ауылдың жастары бос уақытында бас қосатын мәдениет үйі жоқ. Кезіндегі клуб ғимараты жекеменшікке сатылып кеткен. Ауылдық амбулатория болса әбден ескірген, құлауға шақ тұр. Ал Ақсумен арадағы небәрі 7 шақырымдық қана жол көліктің жауы. Біз осы Ақсу қаласынан 7 километр алшақта тұрамыз. Сол 7 километрге барып келу бізге өте мұң. Себебі жолымыз шұрық тесік. Машина жүру мүмкін емес. Бір барып келу үшін бір күн ремонтта тұрамыз. Ол ремонтта тұру үшін қаншама қаражатымыз кетеді. Өзіміз тапқан нәпақамыздың өзі оған жетер жетпес мысалы. Ауылда мал өрісі жайылым проблемасы тағы бар. Төңіректегі жердің бәрі кәсіпкерлердің еншісінде. Енді ауылдың сауын сиырларын бағатын бізге жеке меншіктің енді кішкене сауын сиыр бағатын өзіміздің өрістеріміз болған бұрында. Сол жерлеріміз бізге қайтарылса екен деп ойлаймыз. Ауылдың тұрғындарының бәрі оған қосылады деп есептеймін. Кереку өңірінде және Ақсу қаласында 30 жылдан артық уақытта қаншама әкім ауысты. Әр жолғы билік өкілі Үштеректің мәселесіне қаныққан соң әдеттегідей уәде береді. Бірақ әлі күнге орындалған емес. Бүгінгі күні айтатын болсақ, 221 баладай, 1-ден 6 жас баладай бар. 86 баладай ол жаңағы мини-центрлерге қамтылған. Енді біз сұрап отырған жобамыз 150 балаға бір жаңағы осы жапсарлас мекеме құрса жаңа бала шығармаған десе. Алдағы бюджеттік жаңағы толтыра енгізетін болсақ, уточнениеге мүмкін жоғарыда сосын бала шада болады деп ойлаймыз. Шенеунің Үштерекке спорт кешені келер жылы салынатынын айтады. Ал мәдениет үйі ғимаратын жекеден қайтадан сатып алу бойынша келіссөздер жүріп жатыр дейді. Амбулатория ғимараты мен жол келер жылы жөнделеді деп сөз берді. Кезекті уәде болып қалмаса болғаны. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодар облысынан.